Жаңа күтіп отырған ағайын, армысыздар? Қайырлы таң, хабардың көрермендері. Камера мотор. Хабар арнасы Алматыдан Астанаға көшкелі. Көрерменге тікелей эфирде жол тартқан алғашқы таңғы бағдарлама бұл. Ерекшелік Қазақстанның әр аймағындағы агенттіктің жылжымалы стансалар арқылы өңір жаңалықтарын тарату. Бұдан бөлек шетелдердегі журналистер қосынның көмегімен жаһандағы қандастар жайлы ақпараттан қанық бола аласыздар. Тағы да журналистердің өз айдары болады. Бұлар енді мәдениет, өнер, кино, спорт, жаңа жалпы руханият саласы, осындай тың ақпараттарды, қызықты мәліметтерді журналистер өздері осында келіп, сол айдарларын өздері жүргізіп, шолулар жасайтын болады. Көрінбей кеткен жаңағы белгілі елімізге танымал тұлғаларды студияға шақырып, іздеп, оларды студияға шақырып, сұхбат алатын боламыз. Таңғы хабар ақпараттық танымдық бағдарламасының жүргізушілері кастинг арқылы таңдалған. Оның қорытындысы бойынша тізгінді көрермендерге танымал көгілдір экран майталмандары Олжас Сыдықбек, Гүлбаршын Заирова, Нұрсұлтан Құрман мен Раушан Әріп ұстаған. Телевизияда бір 8 жылдық тәжірибенің ішінде 14 түрлі бағдарлама жүргізіпті. Оның ішінде саясаты, экономикасы, спорты, мәдениеті, танымдығы болған екен түрлі форматта. Бірақ осы күнге дейін бір ғана форматтағы жоба жүргізбепті. Бұл таңғы бағдарлама. Жоба тек қазақ тілінде тікелей эфирде шығады. Уақыты таңғы 8:10-нан 9:00-ға дейін. Көрермендерде студия қонақтарына тікелей байланыста. Мына нөмірге қоңырау шалып, сауалдарын жолдай алады. Сонымен қатар түрлі викториналық сұрақтар қойылып, ойындар ойнатылады. Сондықтан таң сәріде таңмен таласа тұрып, хабармен бірге болыңыздар. Риат Шони, Аманжол Байғазин, Батырбек Ғаділбек, қорытынды жаңалықтар.